2023 жылдағы қазақстандықтардың интернетте іздеген ең популярный запросларының ішінде екі нәрсе бар екен. Біріншісі Атака Титанов, екіншісі Токийский мстители. Бұл дегеніміз жапондықтардың ең үздік туындыларының бірі аниме, яғни анимацияның жанрындағы мультфильмдердің бір бөлігі. Енді дүние жүзінде осы анименің фанаттары 1,5 миллиардтан асады екен. Бұл дегеніміз дүниедегі әр 5-ші адам анимешник деген сөз. Енді құрметті достар, сіздерге сұрақ. Қазақстандықтар өздерінің анимесін шығарып бастайтын болса не болатын еді? Иә, бұл бізге 3 түрлі жағдайда тиімді болады. Бірінші кезекте қазақ тілін, мәдениетін, ұлттық кодын, яғни біздің бесік, киіз үй деген сияқты барлық күш заттарды сол анименің ішіне кіргізіп, дүние жүзіне таратуға болады. Бұл дегеніміз Қазақстанның да танымал болуын алып келеді. Екінші кезекте кез келген жердегі ойын-сауық индустриясының және туризмнің дамуы, яғни мысалы Голливудта Голливудтың жұлдыздарының кинолары, Италияда жаңағыдай Барселонада Мессидің киімі деген сияқты кез келген нәрселер жақсы сатылған сияқты, Қазақстанның өзінде Қазақстанның анимесіндегі кейіпкерлер, киіз үйлер, соның элементтері сатылатын еді және ол жақта туризм дамитын еді. Үшінші кезекте біздегі жас суретшілер, композиторлар және сценаристтер деген сияқты өнер адамдарының жұмыспен қамтамасыз етілуі және жаңа талантты адамдардың шығуын алып келеді. Егер құрметті достар, біз Қазақстан ретінде аниме шығарып бастайтын болсақ, сіздер осыны қолдайтын ба едіңіз? Хоть спонсорлық жағынан, немесе бір өзіңіздің идеяңызды айту жағынан, если қолдайтын болсаңыз, комментарийге міндетті түрде жазып кетіңіздер.